Пандемияның кезінде баланың туысаны өте жоғарылаған. Және дәрігер өте қазіргі кезе керек. Мата және киімдерді шетелден сатып алудамыз. Маркетолог, маркетинг салалары қазір жақсы дамып жатыр. Қазіргі технологиялар заманымен байланысты. Мұғалім мамандықтар жетіспейді, дәрігер мамандықтар жетіспейді деп ойлаймын мен. Екі жыл бізде пандемияның кезінде баланың туысаны өте жоғарылаған. Енді 4-5 жылдан кейін сол балалар, 5 жылдан кейін сол балалар мектепке барса, бізде мектеп тапшылығы өте жоғары болады. Және де соған қосымша мұғалім тапшылығы болады. Қазіргі кезде сұранысқа мен ойымша парикмахер. Яғни шаштар ассистент мамандығы өте сұранысқа ие. Бізде қазір тоқыма өндірісі, тігін өндірісі дамымаған біздің елде. Барлық тоқыма, мата және киімдерді шетелден сатып алудамыз. Ал оны біз өзімізде өндіретіндей жағдай жасауымыз керек. Матаны да өзімізде барлық шикізат жеткілікті, матаны өндіруге де, киімді тігуге де, фабрикаларды іске қосып, қазір мектеп жасынан оқушыларды соған бейімдеп, шетелден сатып алмайтындай барлық өндірісті өзімізде жандандыру керек. Қазіргі кезде сұранысқа ие мамандық мен ойымша тамақтандыруды ұйымдастыру, повар. Енді қазіргі кезде және заманауи мамандықтарға қарағанда повар өз-өзіңді қамти аласың деген ойдамын. Мен қазір поварды оқып отырмын. Мен ойымша қазіргі таңда тігін мамандығы дизайнер яғни сол мамандықтар және дәрігер өте қазіргі кезде керек. Құл саласында, білім саласынан қарасақ, көптеген журналистика саласынан да бізге көп маман қажет, экономика саласынан да. Себебі бізде тіл байлығымызға байланысты көптеген проблемалар болып жатыр. Мен ойымша сол. Көбінесе балаларда таңдап жатқандар қазіргі заманғы өте IT саласының мамандары, сол сияқты дизайнер, веб-дизайнер сияқты қазіргі технологиялар заманымен байланысты және де техникалық, сосын медицина бар және де сол мұғалім. Қазіргі көбінесе IT мамандығына және де программист мамандығына сұранысқа ие болып жатыр. Жастардың көбісі қазір әлеуметтік желіні ұнатады. Маркетолог, маркетинг салалары қазір жақсы дамып жатыр. Бірақ мен ойымша маған еркін мамандықтар ұнайды. Өзіме көп елді аралаған немесе басқа елдерге сапарға істеп көптеген тәжірибе жинап өзіміздің еліміздегі азаматтарға көп біліммен бөліскім келеді. Өзіммен бар бір мамандығында оқып жатырмын, өзіме осы мамандық қатты ұнайды.